Қадірменді көрермен, біз келе эфирдеміз. Бүгінгі қонағымыз студия төрінен шайға істен шетамыз. Болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Шымкент қаласы орталық мешітінің наиб имамы, жастар секторының жауапты меңгерушісі Али Анарқұлұлы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Қалай жеттіңіз? Аллаға шүкір, бәрі керемет. Мынау қасиетті жұма баршамызға мүбәрәк болсын. Атқан таңымыз қайырлы болсын. Әрқашанда әр басқан қадамымызға, әр жұтқан ауамызға Аллаға қасансыз шүкіршіліктер болсын. Тамаша. Көргенім өте қуаныштымын. Рахмет бізде. Мынау бүгінгі тақырыбымыз сүндеттілу, иә? Ислам дінінде сүндеттілудің қаншалықты маңызы бар? Сол туралы айтсаңыз. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллах вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин амма баъд. Әрбір сөзімізді, әрбір ісімізді осылай Аллаға мадақ, пайғамбарға салават арқылы бастайтын болсақ, берекесі болады. Бүгінгі біздің отырысымыздың берекесі болсын. Енді мынау жалпы дінімізде, шариғатымызда ойы балар орны бар. Сондай бір өзекті дүниенің бірі ғой, сүннетке отырғызу деген. Сондай ең маңызды болған амалдардың бірі. Енді сүннет, баланы сүннеттеу деген, сүннеттеу деген шариғатымызда әл-хидан дейді ғой жалпы. Бұл дүние пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жасаған амалы. Сүндетке баланы отырғызу пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннет амалы болып жатады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қазіргі баршамыз, барша мұсылман халқы секілді сүннеттелген, сондықтан пайғамбарымыздың жасаған амалы болады. Ал енді қараңыз, кімде кім пайғамбарымыздың жасаған амалын жасайтын болса, ол адам мол сауап алады. Ақыретте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның шапағатына ие болады. Сол арқылы соның үмбетінен болып, мүмкін шапанынан ұстап жәннатқа кіру мүмкін. Ал енді кімде-кім сүннет амалды орындамайды, сүннетті тәрк етеді, ол үлкен әдепсіздік болады. Өте үлкен әдепсіздік. Және де ақыретте пайғамбарымыздың сонда шапағатынан құр қалуы мүмкін. Ал енді сол шапағатсыз адамның жәннати болуы, бұл өте қиын дүние. Сондықтан да жалпы исламда сүннетке отырғызу, әрбір біздің амалымыз намаз болсын, зекетіміз, қажылық болсын, оразамыз болсын, Құранда Аллах тағала әмір еткен амалдардан. Ал енді бұл сүннет, баланы сүннеттеу жайлы мәлімет, дүние немесе бір бұйрық Құранда жолық бағанымен пайғамбарымыздың хадисінен кездестіре аламыз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам өзі сүннеттелді, және де сүннетке отыруды насихат етті. Мынау әл-фитрату хамсун дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам хадисінде. Адамның фитрат деген жаратылыс ғой жалпы. Өзінің сондай табиғи жаратылысынан, табиғаттың заңдылықтарын талап ететін жаратылыстардан мына бір төрт дүниені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам жасауды әмір еткен. Соның біріншісі сүннетке отырғызу. Ер бала, ұл бала дүниеге келген кезде оны балиғат жасына толғанға дейін ертерек сүннетке отырғызу, баланы сүннеттеу. Бұл оның алдағы ғұмырына, денсаулығына, медициналық тұрғыда өте үлкен пайдасын деген. Одан кейін жаңағы адамның енді мынау ұлы сөзде ұят жоқ дейді, дене ағзасындағы артық түктерді алу, тырнақтарын қырқу, және де мынау мұрт өскен кезде оны ана тамап басу дейді ғой, қысқарту. Осы нәрселерді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның өз хадисінде Абу Хурайра радиаллаху анхудан жеткен хадисте осындай сахих хадис келеді. Сондықтан да бұл біріншіден пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам жасаған амалы, хадисінде келген әмір еткен сүннет амалы, одан кейін жалпы адамзат баласының бір саналы ғұмырында денсаулығына өте үлкен мол пайдасын тигізетін амал болып саналады. Себебі мынандай бір дүниелер шыққан, осы сүннет мәселесіне келген кезде басқа дін өкілдері, бөгде дін өкілдері атап айтатын болсақ, мысалы үшін батыстан, иә, батыстың ғұламалары зерттеп, адам сүннетке отырмаса да болады, адам сүндеттемесе де болады. Бұл сүндеттеу арабтардан, исламнан келген дүние. Арабтар сондай ыстық жерде өмір сүргеннен кейін олар сүндеттеледі. Біз сүндеттелмесек те бола береді. Біз мысалы үшін айталық, Европада немесе бір басқа жерде өмір сүреміз деген секілді. Бұл біздің қазіргі сүріп жүрген, осы заманымызға дейін айтылған дүниелер еді. Қазіргі таңда ол ғұламалардың да сол жаңағыдай сүндеттеуді өте дұрыс амал екенін растап, өздері де бала шағаларын және де өздерін де осылай шариғатымызда қалай еді, тура сол секілді сүннетке отырғызып, сүннетке отырған адамның денсаулығы отырмаған адамға қарағанда басқаша екенін біліп, бұл нәрсені құптап, қолдап жатқанын көріп жатамыз. Бұл да сол пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның
сонда жасаған амалдары бір мінсіз. Және де ислам дініміздің өте таза. Әді сондай бір көркем, бір әдеппен, сонда бір таза оймен, сонда көркемділікпен жасалған дүниелерден екен көреміз. Алып айтқанда, екі жақтап та жасалған іс әл бір жағынан сауап болатын болса, бір жағынан сол бір Расулулланың артынан еру, соның амалдарын жақсы көріп орындау. Әді үшінші жағынан, ең үлкен пайдасы өзіңіздің ғұмырыңызға, өзіңіздің өміріңізге үлкен пайдасын тигізетін, денсаулыққа пайдасын тигізетін амал болғандықтан, жалпы айтамыз, адамзат баласының өмірінде үлкен маңызы бар дүние. Баланы сүндеттеу, ер бала сүндетке отыру деген. Тамаша. Аға, мынау енді біз бәрімізге белгілі шығар, сүндеттелу Ибрахим пайғамбардан қалды деген. Соның кішігірім бір тарихын айтып берсеңіз. Негізі қалай келді? Мынау деректерге қарайтын болсақ, жалпы дұрыс айтып отырсыз. Бұл сүндеттеу Ибрахим алейхиссаламның амалы болған басында деп. Ибрахим алейхиссаламның сүндетке отырған жайлы деректер бар. Қателеспесем, бұл Ибрахим алейхиссалам уақытсыз, яғни үлкен болған жас кезінде емес, ақыл тоқтатып, керек десеңіз, қарттық шаққа жақындаған уақытта сүннетке отырған деген деректер бар. Кейіннен Ибрахим алейхиссаламның ұлы Исмаил алейхиссалам пайғамбар болған, білесіздер. Исмаил алейхиссаламда сүннеттелген жайлы деректер бар, ақпараттар бар. Және де одан кейін пайғамбарымыз біздің Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам пайғамбарымыздың да сүндеттелгенін білеміз. Яғни, бұл бір сол жаңағыдай тек қана пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жасаған сүннет амал емес. Бұл Ибрахим алейхиссаламнан бастау алған сүннет амал. Одан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға дейін жалғасқан дейтін болсақ, артық айтқан немесе бір қате айтқан болмаймыз. Себебі өзі біріншіден жақсы амал болатын болса, дұрыс амал болатын болса, ана пайғамбарлардың бәрі білесіздер, өте сондай таза болған. Және де қарапайым бір адамнан қарағанда Алладан тікелей әмір келіп тұрған үшін олар әлдеқайда ақылды болған. Яғни ол пайғамбарларда сүндеттелген деген деректерді ала отыра, ол дерек 100% шын деп айтатын болсақ, қателескен болмаймыз. Себебі әрине бұл жақсы амал, жақсы дүние. Иә, тамаша. Аға, мынау енді бізде қазақта бар ғой, тақ жас балаларды тақ жасында сүннет дейді, немесе қарлығаш кеткен кезінде сүннет дейді. Оның өзінің бір мәні бар ма негізі? Енді баланы сүндеттеу уақытысына келетін болсақ, дұрыс айтасыз, тақ жасында сүндеттеудің де өзінің бір ерекше мәні бар. Қазақ атамызда 3 жас деп жатады. Байқасаңыздар, 5 жас деп жатады. Және де 7 жас деп жатады. 7 жаста баланы сүндеттеу, сүндетке отырғызу деген. Ал енді біз шариғатқа қарайтын болсақ, жалпы бала дүниеге келгеннен кейін жаңағыдай 7-ші күні Хасан мен Хусейне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сол қызы Фатима және де өзінің жақын інісі Али радиаллаху анхудан тараған сол Хасан мен Хусейннің сүннетке отырған жайлы деректерді көре аламыз. Жалпы айтқанда бір қатып қалған бір заң немесе бір белгілі бір дүние жоқ. Бала мынанша жаста, тек қана тақ жаста, 5 жасында сүннеттелсін, 4 жасында болмайды деген дүние жоқ. 4 жасында болып қалса, баланың сүннет амалы болмай қала ма, немесе бұл сауапты амал болмай қала ма, олай ойланатын болса қате болады. Бұны қалай түсінеміз? Жалпы бала толықтай өзі бір жеке басына күнә жазылатын, жеке басы сауап алатын жасы 13 ұл бала, 12 жас деп білеміз. Қыз бала балиғат жасы ғой, қыз бала жаңа 9-18 деп жатады, әртүрлі. Әркім әртүрлі уақытта жетеді. Бала сол балиғат жасына толғанға дейін, ақыл есі толықтай дамып, қорқыныш сезімдері толықтай оянғанға дейін, ақ пен қараны, жақсы мен жаманды ажыратқанға дейін баланы сүннетке отырғызған абзалырақ деп білеміз. Неге? Себебі сүннетке отырғызу қандай амал екенін өздеріңіз білесіздер. Қандай амал, ол жерде қандай дүниелер жасалатынын білесіздер. Ал енді бала сол нәрседен қорқып қалатын болса, жасы өсіп үлкейгеннен кейін қорқып қалатын болса, ол әрине баланың бір өзінің санасы үшін қиын болуы мүмкін. Ал енді баланың сондай қорқыныш сезім бір қатты толықтай дамымаған уақытта баланы сүннетке отырғызатын болсаңыз жас кезінде, яғни ұмыт кетеді. Біріншіден тез ұмытады, екіншіден тез жазылады, үшіншіден білесіздер, бізде сүннет той деп жатамыз ғой жаңа, балаға мұсылман болғаның құтты болсын деп әртүрлі сөздер, құттықтау сөздер айтылады. Келеді де барлығы ақша беріп жатады. Одан кейін міне ер азамат болдың, бүгіннен бастап еркек болдың деп күш
қуат айтып жатады да, сондай сөздерге алданады. Ал енді қарасаңыз, бір 15 жасар бала ондай сөзге алдана ма мысалы үшін. Ал енді сол кішкентай баланы сондай сөздермен алдап, жаңағыдай қоштап, одан кейін үлкен бір сауап тамал жасап жатқанын жаңағыдай атап өтіп сол жерде. Алып айтқанда бала үшін осындай бір дүниелерді қарастырып жатады. Бұл не? Бұл біздің қазақтың діни салт-дәстүріміз. Біздің кәдімгі салт-дәстүріміз, дінмен ұштасқан салт-дәстүріміз. Былай қарап тұрсаңыз, өте жаңағыдай ақылға қонымды, өте әдепті, не дейміз, ұшқыр сондай, өте әдемі жасаған салт-дәстүрлерден. Осындай мәселе. Сүннеттелетін баланы арнайы маманға апарған дұрыс па, әлде мешіт имамына болмаса қалай? Иә, ол қазіргі таңда енді көбінесе дәрігерлерге, хирургтарға, сондай медицина саласын жетік меңгерген адамдарға апарып жатады. Енді дұрыс, себебі адамның дене ағзасын ол кісілер жақсы біледі. Ал енді бұрынғы жаңағыдай біздің алдымыздағы сондай замандарда молдаларға жасататын болған, имамдарға жасататын болған, ондай ол дүниені көріп есіп жатамыз. Бұл жерде тұрған енді бір үлкен бір қатып қалған дүние жоқ. Бір молдаға жасатсын, немесе жаңағыдай ол жалпақ тілмен врач деп айтаймыз ғой, ондай бір жаңағыдай медицинаны меңгерген адамға жасауға болмайды деген дүние жоқ. Қайсысы ыңғайлы? Жүректің қалауы. Біреу, мен өзім молдаға жасатқан, менің әкем молдаға жасатқан, әде мен де балам молдаға жасатады. Ода тұрған ештеңе жоқ дейтін болса, сондай бір сүндетке отырғызатын көбіне үлкен кісілер болады. Сондай бір білімі бар, ақ батасы бар, көргені бар, көрегені бар, бір кісіні тауып жасататын болса, ода тұрған ештеңе дүние жоқ. Ал енді бір азаматтар болуы мүмкін, енді ол кісі емес, мен жаңағыдай медицинаны меңгерген өзінің нағыз маманына жасатам, солар дұрыс жасайды, солар әдемілеп жасайды деп ол кісілерге жасататын болса да, ол жерде тұрған бір ешқандай бір жалпақ тілмен айтқанда проблема жоқ. Әркімнің жүрек қалауы деп білеміз. Әркім өзі біледі не істесе де, иә? Тамаша. Мынау сүннеттелу негізі мұсылмандарға парыз болып есептеледі, міндет емес. Енді мынандай сүннеттелудің жалпы үкімін сұрап жатырсыз ғой, бұл сүннеттелудің үкімі қандай деп. Иә, өте орынды сұрақ, бұны білуіміз керек. Жалпыған айттық, парыз болу үшін бізге өзі шариғатта, шариғат усулына қарайтын болсақ, бір дүние парыз болу үшін бізге дәлел керек, Аллах тағаладан әмір керек. Жаңа айтқандай, намаз оқу, зекет беру деген секілді, оның жаңа Құранда көп жерде келеді. Намаз оқыңдар, зекет беріңдер деген секілді, қажылыққа бару. Ал енді сүннеттелу жайлы Құранда бір айқын дәлел табуымыз қиын, жеңіл жолмен айтқанда. Бірақта не? Бірақта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жасаған амалы. Енді мен сізге былай айтайын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзі жасады, және де өзінің хадисінде айтты, осы төрт нәрсе деді жаңағыдай. Соның біріншісі сүннетке баланы отырғызу деді, жалпы табиғат өзі адамның жаратылысы талап ететін дүние деп. Енді бұл хадистің хабарына қарайтын болса, хабарына ешқандай бір келуінде, яғни пайғамбар сосам айтты, жол-жолмен келді ғой, жаңа бір жерге жазылды, бір имам айтты, ол шәкіртіне айтты, солай-солай біздің заманымызға жетті. Ауызекі және де қағаз кітаптармен бірге. Хабарына қарайтын болсақ ешқандай проблема жоқ, бірақ та сондай бір дәрежелі хадистер бар, өте үлкен дәрежелі. Мұтауатер дейміз, пайғамбар сұрамға отырып бірнеше адам айтқан, және бірнеше адам өзінің артына қарай жеткізген, баласынан баласынан немереге, одан шөбереге деген секілді. Бір хадистерге қараймыз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзі емес, Алла әмір етіп, Алла әмір еткен сөзді айтады. Оны құдси хадис дейміз. Ондай хадис те көп емес, бірақ та сондай құдси хадис дәрежелері де бар. Әр хадистің дәрежесіне қарай. Бірақ та енді алып қарайтын болсақ, дәрежесі төмен болған хадис болса да, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оны сөйледі ма, оны Алланың әмірі арқылы сөйледі. Алланың, Алла әмір етті. Ендігі мәселе, Құранда жоқ деп білеміз, бірақ та пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әмір етті ма, демек бұның үлкен маңызы бар. Құранда болмаған күннің өзінде үлкен маңызы бар. Біз бір дүниені жасауымыз үшін ол міндетті түрде Құранда келудің қажеті жоқ. Сондықтан да сүннеттелу парыз болмаса да, ол пайғамбарымыздың сүннеті. Енді сүннеттелудің үкімі не? Сүннеттелудің үкімі сүннет амал. Сүннетке отырғызу баланы, ол сүннет амал. Сүннет не? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жасаған амал. Енді міндет деп не білеміз? Парызға дейін дәрежесін көтеретін болсақ, мысалы үшін парыз дегеніміз не? Жасаған адам сауап алады, жасамаған адам күнәһар болады.
Егер де сүннеттелмейтін болса адам ол күнәһар бола ма? Бұндай дәрежеге дейін түсіре алмаймыз. Яғни жоқ, олай айтамаймыз. Бірақ та әдепсіздік жасаған бола ма? Я, өте үлкен әдепсіздік жасаған болады. Сүннетке қиянат жасаған бола ма? Әрине, қиянат жасаған болады. Үлкен күнәһар бола ма? Жоқ, күнәһар болмағанымен не істеуі мүмкін? Жаңағы біз айтып жатқан шапағаттан қорғалуы мүмкін. Сондықтан да қалай да алып қарайтын болсақ, Her bir Müslüman adamga bu amalda orundağının ülkenin mağızı var. Şene de orundağı kajet. Osulay tüsünsek, dursırak boladı. Tamasha. Ağa mın oyunda, dünge, misalı, özge ұлт өкілі кіру керек болады. Бірақ Müslüman емес. Müslüman болу үшін бірінші сүннеттелу керек пе, әлде қалай? Бұл да негіз маңызды мәселе. Енді біз мынау мешітте қызметкері болғаннан кейін. 40-қа таяп қалу мүмкін. Иә, орта жасқа келген бірақ сүннеттелмеген деп жазсыз ғой, қалай болады бұл мәселені? Енді біз мешіт қызметкері болғаннан кейін жаңа айтып жатырмын ғой, бізге келіп жатады кейде. Қазақ емес, басқа ұлттан келіп жатады. Сөйтіп келіп мұсылман дінін қабылдағым келіп еді, не істесем болады деген сұрақтармен келіп жатады. Және де мұсылман дінін қабылдап жататындар да бар. Енді мен сүннетке отыруым керек пе деген сұрақтар қойып жатады. Енді мен сізге айтайын, мысал үшін бір адам болды дейік, жасы 30-дан асты, жарайды 35-ке келсін. Енді ол ислам дінін қабылдау үшін сүннетке отыру керек па? Жоқ, ислам дінін қабылдау үшін бірінші барып сүннетке отырып келуі қажет емес. Ол жаңа калимаи шахада дейміз, ашхаду деп мен куәлік еттім, алла илаха илляллах, алладан басқа тәңір жоқ екеніне, мұхаммед оның құлы әрі елшісі екеніне куәлік еттім деп арқылы жүрекпен мойындайтынбыз ол адамды толықтай мұсылман деп есептейміз. Одан кейін оған жаңағыдай міндет болады сүннетке отыру емес. Бірінші жаңа ғұсыл дәретін алып намаз оқуы. Одан кейін шамасы жетіп жатса жаңағыдай қажылыққа баруы. Рамазан айы болса ораза ұстау деген секілді бірінші оның парыздары бар. Ал енді сүннетке отыру мәселесіне келетін болсақ, оның жасы орта жасқа келсе де қазір медицинада айтып жатыр, сүннетке отырғызса денсаулығына ешқандай проблема болмайды. Біріншіден. Екіншіден сол бір ислам рәсімдерін толықтай оған орындатып, исламның көркем, таза тұстарын көрсетіп, және исламға деген, пайғамбарға деген махаббатын ояту арқылы, одан кейін барып сүннеттеуді оған насихат етуге бола ма? Болады. Яғни арасын созбай, бірақ та сол бір уақыттар, белгілі бір уақыттар өткеннен кейін, белгілі бір дәрежеге иманы жеткеннен кейін барып сүннеттеуді уағыздап айтатын болсақ, одан кейін барып ол жаңағыдай тазаланып, жаңағыдай қалың мұсылман ретінде сол бір мұсылмандардың қатарына қосылып осы бір пайғамбарымыз саламның жасаған таза амалын жасайтын болса ол адамға осы амал дұрыс болады. Бірақ та не істеуіміз керек? Айқайлап қорқытып алудың қажеті жоқ, иә, оған. Сондықтан да осындай бір көркем түрмен оған жеткізетін болсақ, ол керек десеңіз орта жастан асқан адам болса да бұл рәсімді орындауға орындау ол адамға ешқандай зиянын келтірмейді. Ағын ойында бізге берілген уақытты өз мәресіне жетіп қапты. Осы тұста көрермендерге айтар сықылас тілегіңіз болса, мархабат, сөз кезегі өзіңізде. Аллах тағала разы болсын. Сіздерге осы жерге шақырып, сіздермен сұхбаттасып болғаным өте қуаныштымын. Аллах тағала осы біздің сұхбатымыз өте хайырлы еткен болсын. Көріп жатқан көрермендер болса, оларға сондай хайырлы, пайдалы болған болсын. Атқан таңымыз хайырлы болып, Аллах тағала еліміздің ішін жаудан, сыртын жаудан сақтасын. Отбасыларымызға береке беріп, жасап жатқан кәсіптерімізге Аллах тағала берекесін берсін. Аллах тағала біздерді өзінің салихалы құлдарынан, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның адал үмметінен болуымыз нәсіп етсін. Әмин. Рахмет аға, бізге келіп осы сүндеттеудің артықшылықтарымен түсіндіріп бергеніңізге алғысымыз шексіз. Жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз. Аман болыңыз.